Егіндікөл ауданында соңғы жылдары 10 мыңға жуық тұрғын көшіп кеткен себебі елді мекенде ауыз су мәселесі өзекті. Нұра топтық су құбырының 90% тозған, салдарынан тіршілік нәрі діттеген жерге жетпеген. Мұны ескерген Ақмола облысының әкімі Марат Ахметжанов дер кезінде тиісті шараларды қабылдады. Ал бүгін Егіндікөл ауданында Нұра су құбыры қайта жөндеуден өтіп, іске қосылды. Тозығы жеткен Нұра топтық су құбырын жаңартудың арқасында енді Қарғалы, Жантеке, Құмкөл, Тоғана және Егіндікөл ауылдарында су мәселесі шешілді. Жауапты мердігерлер инфрақұрылымдық жобаны кезең-кезеңмен жүзеге асырды. Бүгінде 70 шақырымға жуық су құбыры жөнделіп, 78 құдық қазылды. Айта кетейік, Нұра топтық су құбыры 24 елді мекенді сумен қамтамасыз етеді. Бір жылдың ішінде 70 километр су салынып, бұтпен су келіп, бүгін су келіп атыр елді мекендерге. Бұл енді 23 ауылды елді мекенді сумен қамтитын Нұринский водопроводының жобасы. Біраз жыл су берілмегесін, тот басқан жерлер бар, бір осал жерлер бар. Оны Егіндікөл су арнасына, Егіндікөлдің әкіміне нақты тапсырма берілді. Енді осы ішкі құрылғыларды, жаңағы газбайдашы сетейдіміз, соны бақылап, енді осы қысқа дейін өзі бір сапалы бір жөндеу жұмыстарын жасап, осы нақты мына халыққа су қамтамасыз ету, үздіксіз қамтамасыз етуге жағдай жасалады. Тіршілік нәріне зәру болған тұрғындар бүгін бөріктерін аспанға атып жатыр. Себебі көптен күткен ауыз су мәселесі шешілді. Бұған дейін жергілікті халық суды Елорда немесе Астрахан ауданына қатынап тасымалдауға мәжбүр еді. 25 жылдың ішінде ауыз су мәселесі өте қиындап кетіп еді. Айлап, жылдап сусыз өмір сүрген уақыттарымыз болды тасымалды сумен. Соған байланысты көптеген тұрғындарымыз, таныстарымыз, туыстарымыз осы жерден көшіп те кетті. Бірақ енді сол күрделі мәселе өзінің түйінін шешуін тапқандай. Әкіміміз облыстың өткен жолы келгенде бізге сендіріп, осы 3-4 айдың ішінде Алла жазса сізге дерге су береміз деп айтып еді. Міне су беріліп жатыр, үйімізді кранымыздан су ағып жатыр. Бұл енді біздің әлеуметтік және экономикалық дамуымызға өте қолайлы жағдай туғызады деп ойлаймын. Салтанатты шара соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Ал бұл Егіндікөл ауылындағы номер бірінші мектеп. Айта кетейік, былтыр өңір басшысы Егіндікөл ауданына жұмыс сапарымен келгенде білім ошағының жай-күйі нашар еді. Өйткені мектеп соңғы жылдары мүлдем жөндеу көрмеген. Тіпті білім ошағының іші суық болды. Аймақ басшысы Марат Ахметжанов мектептің жай-күйімен танысқаннан кейін жауапты сала мамандарына тиісті тапсырма жүктеген еді. Осылайша білім ордасына күрделі жөндеу жүргізіліп, жылу тартылды. Бұл мақсатқа облыстық бюджеттен 400 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Президент айтып отыр ғой, осындай қазіргі ауыл шаруашылық басқа да басқа салаларға қажет, сол жерге біз стипендия береміз, грант береміз, жақсы білім аласыздар. Соны ойланыңыздар, еркін айта беріңіздер. Сонымен қатар бүгінгідей айтулы күні Егіндікөл ауданына қарасты Бауманский ауылында фельдшерлік акушерлік пункті ашылды. Ғимарат бір ауысымда 40 адамды қабылдай алады. Жаңа фельдшерлік акушерлік пункт заманауи жабдықтармен толық жабдықталған. Мұнда жергілікті тұрғындар үшін зарарсыздандыру бөлмесі мен ЕКУ, акушерлік фельдшер және физиотерапевт кабинеттері бар. Лаура Дәулетбек, Василий Вережников, Көкше ақпарат.